Міне-міне осы, дәл өзі. Түкен алдына тығылам деп ойлаған ғой. Менің ана бүткіл шығынымды өтейтін болсын. Кешіргіңіз келмей ме? Ешқандай да кешірім жоқ, кешірмеймін мен. Мен айтсам болады ма? Айтқышын өзінің. Айт. Апай, мен сіздің дүкеніңізді тонаған жоқпын, мен тек алдында отырдым. Сонда сен жеті қараңғы түнде дүкеннің алдына жай отырдың ба? Жоқ алда жұлдыз санап отырдың ба? Беті бір көтпесе өтірік айтады өзі. Мен дүкеннің алдына қонуға келдім. Баратын жерім болған жоқ. Сөйтіп бір бейтаныс екеулер келіп, сіздің дүкеніңіздің құлпын темірмен қопара бастады. Тарсылдатып, сол кезде сіздер айғайлап шулап шыға келдіңіздер. Әлгекеу қаша кетті. Мен не тығыларымды, не қашарымды білмей сол жерде қалып қойдым. Сіздер келіп мені ұстап алдыңыздар. Балаңыз қайда сіздің? Балам бір таныстарымның үйінде. Ал мен далада түнеймін. Апай, сіз мен ұмыт қалдыңыз ба? Мен күндіз ғана сізден нан мен су алып едім ғой. Мен сені қайдан көрдім десем? Баламен келген жоқсың ба? Иә, есімде. Ай, сонда жаңа ұрларымыз қайда кетті? Ой, бой. Алло, қалайсың? Сенің клиентің осында отыр. Қайсы? Әлгі баласымен көшеде жүрген әйел. Қазір кел. Бұл жүріс жарамайды. Баланы тапсыру керек. Қайда тапсыру керек? Мемлекетке. Қалай? Сіздің тұрғылықты мекен жайыңыз жоқ. Ал баламен қаңғарып жүруге болмайды. Сондықтан детдомға тапсыру керек. Мен қаңғып жүрген жоқ. Мен жақында өзіме пәтер сатып алам. Сатып алсаңыз, сол кезде балаңызды қайтарып аласыз. Сіз немене мен балам тартып алғалы отырсыз ба? Алло. Ау. Қазір. А? Қазір келе жатым дейм. Бара жатым дейм. Енді кішкене шыдай тұрсаң шен, бара жатым. Кезекші патруль жібере берсеңдер шен. Жібере беріңдер. Адам бар менде. Таңғы 5-те кетуші едің. Кеше ешқандай автобус бұзылған жоқ, сондықтан да бүгін асықпай бар жатырмын. Айтпақшы, айым, бүгін мен келмейтін шығадым. Неге? Анау бастықтың КамАЗын жөндеу керек болып жатыр. Түнімен бе? Ертең арғыны выходной, сондықтан да бәрін бүгін бітіріңдер деп жатыр. Баланы өзің апарып бересің ба, әлде анасы келіп алып кете ме? Өзім апарып беремін. Ары қарай сосын жолдан жұмысқа кетемін. Біз паркте кездесеміз дегенбіз. Айым, не ғой, анау, балдарын тастап қашып кетіп атқандар көп дейді, солардың біреуі болып шықпасыншы, байқашы. Жоқ, ол онда емес. Алмат, бір түнге қонсыншы. Кім, анасы ма?
Жоқ, айым, мен баласына онсыз да рұқсат бердім ғой. Танымайтын біреуді үйге кіргізуге қорықпайсың ба? Енді жақсылық жасасаң, алдыңнан қайтады дейді ғой. Мүмкін осы жақсылығымызға орай бізге де бір бала беріп қалар. Өтінем Алла. Жарайды. Рахмет. А, сен аласың ба? Несіне тоқылдатып тұрсыз? Көріп тұрсыз ғой, ол үйде ешкім жоқ. Кешегі әйел не болды, табылды ма? Ей, сен де бір капитан дейді ғой. Жұмыста болшы қасы келемін бәрі. Бір әйелге бола, сотрудниктерімді жұмсай алмайым. Саған керек пе? Өзім тауып ал. Қалай табам мен? Қалай табам? Қалай табам, қалай табам, қалай табам. А, не. Мә, фотосы. Е, баяғдан жетпейсің ба? Осыған қарап тауып ал. Әшейінде бізді сынағанда кереметсің ғой. Көрейік өзіңді. Көмектесің келсе басқа адам көп қой. Неге осы әйелге қатып қалдым? Өзің айтқан жоқсың ғой, баласымен далада қонып жүр деп. Ал? Бала үшін аман. Білесің ба, баламен далада қону оңай емес. Ажар. Тоқтаңыз, Ажар. Жоламаңызшы маған. Мен сізге тиіспеймін. Сіздің менде неңіз бар өзі? Тоқтаңыз, Ажар. Менде шаруаңыз болмасын. Ажар. Бухгалтерия отчеттерді тапсырды ма? Налог жағынан вопростар жоқ па? Жоқ, бәрі дұрыс. Ертең акционерлермен кездесемін. Биылғы өткен жылдағы кіріс шығыстардың бәрі болатын болсын. А, содан кейін фонд не болып жатыр?
зекет қорының жігіттерінен біраз адам тізімін алғам. Қазір сол бағытта жұмыс жасап отырмын. Түсінікті. Ақша нағыз керек жеріне баратын болсын. Әрине. Осы отчеттерді бір-екі күнде тапсыр. Осы кварталдың налогымен бірге жаптырып тастауымыз керек. Содан кейін не көп көмекке зәру адамдар көп қой. Солардың біреуін тап та тезірек керек жарақтарын алып бер. Іске кіріс. Сен таппаған соң баланы алып кеттім. Біраз бала бақшада ойнадық. Рахмет. Сен қайда болдың? Мен ар-бер жүгіріп, шапқылап жүргем. Қайда қондың? Айтсам күлесің. Қош күлмейм, айта бер. Айтайын ба? Айт жөнді. Обезьянникте. Қалай? Басына бастап айтып берейін бе? Айтсам жөнді. Былай болған ғой. Айым, рахмет саған. Көп-көп-көп рахмет. Ой, ештең етпейді. Сен бізге сондай ақ пейіліңмен көмектескін келеді. Оны кейін қайтар алам ба саған. Қойшы, сондай бір жақсылық жасап жатқан жоқ бұн ғой. Және не істесем де өзім үшін істеп жатырмын. Бойыма бала бітпей қойды. Алматы екеуміздің арманымыз осы. Кейде адамдардың балаларын далаға тастап кеткен естіген кезде жүрегім шымырлап кетеді. Біреу балаға зар болса, ал біреулер балаларын өлтіріп жатады. Кел болып жатыңдар. Ал қане тұрамыз, шай ішеміз. Бүгін мен ешқайда бармаймын, сен де қалсаңшы. Менің бір шаруаларым бар еді. Тұра ғой. Жарайды, онда Бекенай менімен қалсын. Қаласың ба? Қаласың ба? Қалыңыз қалай? Сәлеметсіз. Бізде сол жаңағана планерка бітіп. Менің квотам не болды екен? Квотаңызды қалай айтсам екен? Айта беріңіз. Сізге квота бөлінген жоқ. Неге? Сіздің құжаттарыңыздың арасында мекенжай туралы анықтамаңыз дұрыс емес екен. Сіз ешқай жерде тіркеуде жоқ екенсіз ғой. Оны неге бізге айтпадыңыз? Мен енді білмеймін не істейтінімді. Келесі квотаға құжаттар тек үш айдан кейін ғана жинайды. Жарайды, мойымаңыз. Мүмкін сіздің туыстарыңыз бар шығар. Ажар, қарызға болса да ақша табу керек. Енді қазір операция істемесек, оның жағдайы бұдан бетер төмен деп кетеді. Талғатты көрсем болады ма?
Бізді біраз уақытқа жеке қалдырасыз ба? Қалдырайын. Бірақ көп отырмаңыз. Неге өміріңіз осылай күрт өзгеріп кетті? Қалай? Қазір. Осылай. Осылай жақсы ма? Талғат. Ой, не болды? Талғат. Кетші! Талғат адамын осы ойнауға болам енді. Неге барлығы осылай болып кетті? Талғат? Сен мен есіп тұрсың ба? Талғат. Көзіңді ашы. Көзіңді ашы, Талғат. Көзіңді ашы. Көзіңді ашы. Қимылдатшы саусағыңды, мен сені есіп тұрмын. Көзіңді ашы. Ояншы, Талғат. Не болды сіздеріңді? Айғайлауға болмайды. Мына қараңыз. Саусағы қозғалды. Сізге көп тұруға болмайды. Саусағы қозғалды. Жоқ, шығыңыз көп тұруға болмайды. Саусағы қозғалды, қараңызшы. Дәрігерді біреуді жіберіңізші. Саусағы қозғалды жаңа ғана. Қолына ұстады. Сәлеметсіз бе, объявление бойынша келіп едім. Опытың бар ма? Опыт болғанда... Кір. Кір. Аптасына шүрет, жарты күндік жұмыс. Үйді жинайсың, раквинаны, ваннаны тазалайсың, кірді кірмашына жақсылап тұрып саласың да, жуып, жақсылап тұрып жаясың. Байқа бірақ күннің көзінде қатты тұрып қалмасын. Содан кейін қоқыстарды төгесің. Байқа, подъездегі бұрыштарға тастап кетіп жүрме. Бір мезгіл тамақ ішесің. 2000 теңгеңді жұмыстан кейін қолыңа ұстатам. Әкел, документіңді, удостоверение әкел. Тоқтаңыз. Не болды? Істейсің ба, істемейсің ба? Жоқ, істеймін, сіз қайда барасыз? Массажға барам. 2 сағаттан соң келем. Үйді айнадай қып тазалап қой. Үйде ақша, алтын жоқ. Еш жерді тінтпе. Көрдің бе, камераға түсіп тұрсың. Бір түймен жоғалса, басыңмен жауап бересің. Мен асығып тұрым. Сыртыңнан жауап кетем.
Осы сенің жұмысың жоқ па? Жұмыс жетеді ғой. Қашан қарасам көше кезіп жүргенің. Бизнестерің қызық ғой осы сендердің. Сен түсінбейсің, біздің әр кездесу ол ақша. Түх, ақша. Көлігіңді қашан ұрып алғансың? Түсінбедім. Қалай түсінбедім? Ұрып тұр ғой мені. Жаңа ғана сап-сау еді ғой біз кірген кезде. Жаман ұрып кетті. Өзімнен де бар, жаңа кірген кезде дұрыстап қоюым керек еді. Айналада камера да жоқ екен. Қап. Жарайды. Ештен кетпейді. Жасатып аламын ғой. Сен апарып тастайын ба? Мен кетпеймін сізге. Жоқ, қажет емес. Жақын барасың жақын. Алло. Я алдым документтер. Одан кейін Светланаға айтшы. Бастық беске таман жиналыс жасайын деген. Полный персоналдар жинасын. Иә. Мен где-то жарты сағатта болам. Ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам. Артыңды көріп көресің бе? Қашан ұрған? Жаңа парковкаға қойып кетсем ұрып кетті. Қашып кеткен ба? Кетіп қапты иә. Қанша уақыт алады мұны жасау? Бір күн болады, бамперді шешу керек. Ертең келіп алып кетесіз, тастап кетіңіз. Қырша әдемілеп жасайсыңдар ғой иә. Келесі бөлімде көретіндеріңіз. Кеу больницада жатыр екен. Ошыл операция жасамаса, өмір бойы мүгедек боп қалады дейді.
сәлеметсіз бе? Сәлемет бе? Мен саған екі күн бұрын келдім. Жәкен бір келіншек таба алмай жатыр. Күнде баласымен паркте қонып жүреді екен. Жағдайлар да өте нашар сияқты. Не ғой, сізден бірдеңе сұрайын деп едім. Кеше панеліңізде визиткаларды көрген. Бірақ бүгін тағы консилиум жасаймыз. Сол кезде нақты шешімін айтамын.